Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Құрметті әйел жамағаты. Біріншіден сүйінші. Сүйінші ол жаңа туған нәрестені қуанышты хабарын жеткізіп айтып келген адамға сыйлық беру. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам баласы İbrahim'nin туылғаны жайлы сүйінші хабарды жеткізген Абу Рафи деген сахабаға сый-сияпат бергендігі жеткізілген. Қазақ халқы туылған сәбиге сүйінші сұрап келген, мысалға ұл бала туылатын болса, қамшысылар келді деп сүйінші сұраған, қыз бала дүниеге келген болса, жаңағы көлік жуары келді деп сүйінші хабарды жеткізген кісілерге қолын қақпай сүйіншіге заттай немесе ақшалай сыйлықтар тарту еткен. Жалпы ислам дінінде бала тәрбиесінің өте ерекше орын беретіндігі жалпы бәрімізге баршамызға мәлім. Бала өмірдің бір қызығы деп Абай атамыз айтқандай, бала дүниеге келген кезде отбасында, сол әулетте сол баланың дүниеге келу қуанышы олар үшін өте үлкен қуаныштың орны өте бөлек болған. Екінші, мынау бала дүниеге келген кезде жасалатын амал ол тахник жасау. Яғни шыр етіп дүние есігін ашқан сәбидің таңдайына құрманың, езілген құрманың жаңа сөрін жағу Пайғамбарымыздың сүннеті болып табылады. Бұл жайында әз елшінің тахникті қалай жасағаны Хазіретті Абу Бәкірдің қызы Асма, оған Аллах разы болсын, былай деп әңгімелеген. Жүктілігімнің соңғы айында хижрет ниетімен Меккеден Мадинаға келгенде Құбаға тоқтадым. Абдулланы сонда босандым. Сөйттім де оны Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға әкелдім. Ол кісі сәбиді құшағына алып құрма сұрады. Содан кейін шайнаған құрмадан алып баланың таңдайына жақты. Артынан дұға оқып, берекет, бақыт тіледі деген деп бізге жеткізеді. Тахникпен бірге балаға бата беру, жақсы тілек тілеу, дұға жасау Пайғамбарымыздың сүннет амалдарының біріне жатады. Айша анамыз бұл жөнінде былай дейді. Пайғамбарымыз өзіне әкелінген нәрестелердің әрбіріне береке тілеп дұға оқитын деп еске алған. Сәбидің дүниеге келгеннен кейінгі жасалатын амалы балаға жақсы ат қою. Яғни балаға азан шақырып ат қою, ата-анаға жүктелген міндеттерінің біріне жатқызған. Ең алғаш естіген дауысы азан үні болған ұрпақ. Жалпы бала ең алғаш дүниеге келген кезде ең алғаш естіген дауысы азан үні болғандығы бұл да баланың тәрбиесіне оң ықпалын тигізері сөзсіз. Пайғамбарымыз адамзаттың ардақшысы болған Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салам өзінің өнегелі хадистерінің бірінде былай дейді. Кімде кім дүниеге келген баласының оң құлағына азан шақырып, сол құлағына қамат түсірер болса, ол балаға Умму Субияның зияны тимейді. Яғни ол балаға жын шайтаннан зиян келмейді деген. Перзентке жақсы есім қою ислам дінінде ата-анаға жүктейтін жауапты міндеттерінің біріне жатқызған деп жаңа айтып өттік. Бала туылғаннан бастап 7 күнге дейінгі аралықта 7 күннің ішінде балаға ат қойылады. Әке-шешесі таңдаған есімі баласының өміріне зиян келтірмейтін, баласы өскенде ол қойылған аттан қысылмайтын, ұялмайтындай болуы шарт. Бұл жөнінде Пайғамбарымыз өзінің өнегелі хадисінің бірінде былай деп айтады. Сендер қиямет күні өздеріңнің есімдеріңмен және әкелеріңнің есімдерімен шақырыласыңдар.
Сондықтан да есімдеріңді жақсартыңдар деп, жақсы көркем мағыналы ат қоюды біздерге өсиет етіп айтқан. İslam dini, İslam dinimin susunda büsken Kazak halkı azan şakırıp at koyudu. San gasırdan beri osı orındap kele jatkan bir ürdüs. Yani İslam dini ustangan Kazak halkı osı dastırdın, osı dastırdı san gasırdan beri orındap jas nərestenin kulağına azan şakırıp at koyup keledi. Mısalga azan şakırıp at koyarda balağa кішкентай сәбиге өскенде жаңа құрметті және үлкен азамат болсын деген ниетпен арымдап жасы үлкен елге танымалы сыйлы құрметті болған кісіге сәбидің атын қоюға қолқа салған. Дүниеге келген жас сәбидің шашын алу және садақасын беру. Яғни 7-ші күні баланың балапан шашы алынып алынған шаштың салмағын өлшеп, сол салмақтың көлеміндей күмісті жаңағы не оның құнына шағып, жаңағы ақшалай садақа беріледі. Бұл да пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның сүннеті болып табылады. Хазіретті Алидің айтуы бойынша Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассалам Хасан туылғанда бір қой құрбан шалып, қызы Фатимаға шашын ал да, алынған шаштың салмағындай күміс садақа бер дегендігі жеткізіледі. Ата-ананың дүниеге келген балаға жақсы есім қойып, 7-ші күні баланың шашын алып, шашын алып оған садақа беріп, ұлды сүннетке отырғызу, оларға арнап ақиқа құрбан шалу бұл дінімізде маңызы зор ерекше міндеттердің бірі болып табылады. Тағы бір амал сәби дүниеге келген кезде ақиқа құрбаны жайлы. Ақиқа құрбанын шалу. Перзент сыйлаған Алла Тағалаға шүкіршілігін білдіру ниетінде сойылатын малды ақиқа құрбандығы деп атайды. Баланың туылған күнінен бастап балиғат жасына толғанға дейінгі уақытта құрбандық шалуға болады. Десе де, жаңа туылған балаға, жаңа туылған нәрестеге 7-ші күні толғанда басындағы үлпілдек шашын алып, ат қойылып, ат қойыла салысымен ақиқа құрбанын шалу ұнамды іс болып табылады. Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассалам былай дейді. Бұл Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассалам бұл турасында әрбір бала өзінің ақиқасына сауланған. Оның атына 7-ші күні сойылып, оның шашы алынады және есім қойылады деген. Балаға 7-ші күн толған кезде ақиқа құрбандығы шалынатыны және баланың шашы алынып, садақа берілетіні пайғамбарымыздың сүннет амалы болып табылады. Шілдехана тойы мұсылмандықтың дәстүрінің және шілдехана тойы мұсылмандық дәстүрдің бірі деп айтсақ та болады. Яғни ақиқа құрбанына ақиқа құрбандық, яғни ақиқаның бір көрінісі іспеттес. Алғашқы Аллаға шүкіршілік ретінде перзент сыйлаған Аллаға шүкіршілік айту, шүкіршілік ниеті ретінде жалпы мынау шілдехана, қазақтың шілдехана тойы жайлы айтқым келеді. Шілдехана тойы мұсылмандық дәстүр деп айтсақ та болады. Яғни ақиқаның бір көрінісі іспеттес. Аллаға шүкіршілік ретінде ақиқа малын сойып, ағайын туғанның басын қосып, дастархан жайып, қуанышымен бөлісуі, көптің батасын алуы бұл да тәрбиелік мәні зор іс. Мүмкіншілігі болса, дүниеге келген нәресте ер бала болса, екі қой құрбан шалу. Ал егер дүниеге келген нәресте қыз бала болса, онда бір қой жарамды деген пайғамбарымыздың хадисінде.
İslam ғалымдары ақиқа союдың жаңағы жақсылықтары жайлы ең бірінші баланың әке шешесі Алланың берген ұрпағы үшін шүкіршілік айтып, шүкіршілік қылып мал союы. Одан кейін баланы ақиқа құрбандығының құрметіне баланы жаманшылықтан, жаңа шайтанның азғыруынан сақтауы. Және де бұл ең бірінші дүниеге келген баланың хақында қылынған құрбандық болып табылады. Дүниеге келген сәби үшін ана сүті ерекше орын алады. Яғни дүниеге келген нәрестені емізудегі әйел адам ол адал аспен қоректенуі өте тәрбиеге өте маңызы зор екендігін айтқым келеді. Анасы бисмилламен емізіп, сәбиін мейірлене құшағына басуының өзі тәрбиелік мәні зор екендігін ұмытпағандығымыз жөн. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва салям нәрестеге берілген сүт адамның болашақ табиғаты мен мінез құлқын қалыптастырады деген. Яғни адам сүтпен қоректендірудің маңыздылығын бізге осылай ұқтырады. Құранда баланы емізу мерзімінің 2 жыл екендігін, Аллах субхана тағала аналар сәбилерін толық 2 жыл емізсін деп бұйырған Бақара сүресінің 233 аятында. Жүсіп баласағын бабамыз сүтпен біткен мінез сүйекпен кетеді деп бекер айтпаса керек. Бұл жерде ескерілетін сүт емізетін ананың әрбір әрекеті баланың денсаулығына, баланың мінез құлқына, баланың болмысына, жалпы бүкіл өміріне әсері ететіндігін ұмытпағанымыз жөн. Одан кейінгі атқарылатын амал сүндетке отырғызу амалы. Баланы сүндетке отырғызу дінімізде үлкен мәнге ие. Әрі Хазіретті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның сүннет амалы болып табылады. Мұсылмандығының белгісі ретінде баланы сүндетке отырғызуды көп кешіктірмей, ертерек орындаған абзал болады. Бар жақсылығын ұрпағына арнаған қазақ мал баланың шашуы деген халқымыз құрсақ той, шілдехана, бесік той, қырқынан шығару, сау кесер, содан кейін осы сүндет тойды жасап, қуанышы мен қызығын көппен бірге бөліскен. Абай атамыз даналық бір сөзінде бала тәрбиесі басты байлығын, кешіксен көретінін қайғымың демекші, ұрпақ тәрбиесінде, ізімізді жалғастырар ұрпақ тәрбиесінде адамгершілік, рухани, өнегелі тәрбие беруде, тәрбие беруді назарымыздан тыс қалдырмайық. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.